Айдос Ербосынулы келесі кездесуінде чемпиондық белдікке таласады. Жекпе-жек осы жылдың соңында не келесі жылдың басында өту керек. Бұл жөнінде кәсіпқой бокс шебері мәлімдеді. Он Алматы әуежайынан достары, туыстары және жанкүйерлер күтіп алды. Айта кетейік, жерлесіміз жуырда ғана өз атақтарын қорғады. Минск төрінде германиялық боксшымен жолығып, айқын басымдықпен ұтты. Осылайша WBO Global, WBC Asia және WBA International белдіктерін қорғап қалды. Алдағы мақсат енді Алла нәсіп етсе әлем чемпионы белдігіне өте аз қалдық. Алла қаласа енді осы жылдың аяғында, немесе келесі жылдың басында үлкен жекпе-жек болады деп ойлаймын. Қазір келесі сөздер жырладық. Әлем чемпионына қарсы болуы мүмкін келесі жекпе-жегім. Сондықтан енді ол есімі құпия болып қала берсін. Жақындаған кезде бұйырса білетін боласыздар. Айдостан бөлек Алматыға ел абыройын асқақтатқан басқа да жерлестеріміз оралды. Оның ішінде Сүлеймен промоушнмен жуырда ғана келісімге отырған Бек Нұрмағамбет, Нұрсұлтан Аманжолов және Евгений Павловтар бар. Барлығы да жекпе-жектерін уақыттарынан бұрын аяқтады. Тек жамбылдық Нұрсұлтан Жаңабаевқана есе жіберді. Салдарынан аралық чемпиондық белдіктерінен айырылып қалды. Қалыптасқан жағдайға байланысты толыққанды жаттық алмаған. Алдағы жекпе-жектерде бұдан да биік нәтижелер көрсетеміз, дейді жерлестерімізді жаттықтыратын Қанат Орақбаев. Дайындықты бір екі ай бұрын бастадық қой. Сол карантин кезде балдар карантинде болып кейін осы Алматыда бастадық, таудан мектептен бізде карантиннен уақытан кезде Белоруссияға кетіп мені сөз жаттықтық. Енді барынша енді бізге Сүлеймен промоушн жаңағы компаниясы барлық жағдайларды істеп берді. Енді мүмкіншілігінше дайындалдық. Енді аса күшті дайындалдық деп айта алмаймын. Енді барымен ғой, енді бәрінің условиясы сол Белоруссияда да сондай, мына жерде де сондай. Былай жалпы жаман емес.